Аса құрметті қазақ елі, бүгін Жасарал Қуанышәлін ағамызбен келесі сұхбатымызды бастауға рұқсат етіңіздер. Бүгінгі тақырыбымыз мынау менің елім, менің отаным деген бір шележ басталыпты, атпен ту көтеріп жүретін. Биліктің тапсырмасы мен. Сол туралы ойыңызды айтсаңыз аға. Ассаламу алейкум. Бұл енді өткен өтірік сайлаудың алдында болған жағдай еді ғой. Ресей мемлекеттік думасының Никонов, Федоров деген депутаттары оларды Жириновский қолдап қазақ жеріне көз тіккен әңгімелері. Соған байланысты біраз шу болған. Ол жөнінде мен өткен бір тікелей эфирде айтып та кеткенмін, дегенмен толықтыра кетейін. Бұл үшін мен де сол сайлау алдында халықтың назарын басқа жаққа аудару үшін екі диктатордың бір бірімен келісіп жасаған тірлігі болады. Оған ешқандай күмән жоқ. Назарбаев пен Путиннің, өздеріңіз білесіздер, кезінде Назарбаев қазақта шекарада мемлекетте болмаған деген әңгіме айтып, оны біраздан кейін Путин қайталап айтып, елді дүрліктірмеді ғой. Міне соның жалғасы сияқты бір маневр болды. Сол халықтың қайтадан тағы да назарын қайталап айтып, басқа жаққа аудару үшін осы Путиннің қуыршақтарын сөйлетіп қойған жағдай болды. Ал сосын қазір енді мына сайлаудан кейін өздеріңіз білесіздер, Нұр Отанның тағы да бүкіл дауыстарды ұрлап 71% жинаған заңсыз сайлауы, содан тағы да жұртты өзге жағына қарай жұрттың назарын аудару үшін солтүстік қазақстанның жігіттері атқа қонып ту көтеріп, менің туым, менің отаным деген челлендж, оны өздері мойындағандай әкімдік ұйымдастырған, оны Алматы облысы қолдап, соған енді көптеген соны көрген адамдар әміне дұрыс, мынау біздің батырлар осылай болу керек дегенде әңгімелер айтады. Ал бұның ар жағында әлгіндей қидық жағдайлар жатыр. Бізге қазір не керек? Осы жағдай ма, әлде басқаша бір тірлік керек пе? Әрине басқа тірлік керек. Ол тірлік Кремльменен, Путинмен, әлгі Никоновтармен арпалысу емес. Сол Назарбаевтың өзімен. Осы мына сайлаудың балықтарын ашып қоймасын, соны әңгіме қылмасын деп халықты шулатып отырған жағдайға түсіністікпен қарап, керісінше сайлаудың заңсыз өткенін, биліктің заңдарды өрескел бұзып, халықты әбден қорлағанын айту керек, көрсету керек. Сол негізде батыр болса әлгі жігіттер атқа қонып шықсын, митингілерге шықсын, біздің жауыз билікке қарсы. Міне сонда ол дұрыс болады. Енді мысалға бір мысал келтіре кетейін бұлардың тірлігінің. Мен өз басымда болған. Мен сол сайлау күні барып дауыс беремін дегенде полициямен үшеріп, маған дауыс бергізбей алып кеткен жоқ бастан. Масқара ғой бұл енді. Ал осының барлығын жаңағыдай жоқ шайып жіберу үшін мына осындай тірлік жасап жатыр. Сондықтан бұған алданбау керек. Алданбай сол қасқа жігіттерге де басқасына да айтарым, біздің басты мақсат қазір ел ішінен шыққан жауға қарсы күрес. Осының бәрін бүлдіріп отырған, сондай масқара сайлау өткізіп отырған қара ордаға Назарбаев та соның айналасына қарсы күрес болу керек. Осыны ұмытпайық. Яға рахмет. Мынау жаңа сол бір комментарийлар, жаңа дауыстық хабарламаларын естіп отырмыз. Сайлауға бармасаң барма, жаңа осы шеленге қатысты деп айтып атқанды естідік. Және бұны акиматтың өзі қолдап, жаңа полицияларды қорғап құршап солай жүр екен. Енді бұл биліктің келесі қойылым екен айқын болып қалды. Аллаға рахмет сізге көп-көп. Алла разы болсын сізге.